Саламатсыздар, ардақты телекөрермендер. Алтын арай таңғы шапақ әлемді нұрландырған сәтте сіздермен қайта қайырлы таң бағдарламасында қауышып отырмыз. Бүгінгі күннің тек қана жақсылығы, сәттілігі көп болсын деп ағайын, біздер бағдарламамызды бастаймыз. Әдеттегідей сіздермен бірге болатын мен Жадыра Жандарбекқызы. Құрметті көрермендер, барлығымызда қонақ келерде дастархан сәніне көп көңіл бөлеміз. Ал дастархан сәндеу туралы келесі бейнематериалымызды өздеріңізге арнаймыз. Кез келген шаңырақтың шырайлы қонағын күтіп алар пейілінен білінеді. Мейман келсе төрін ұсынған қазақ үшін киелі дастарханнан қасиетті ештеңе жоқ. Дегенмен дастарханымызды қалай дайындаған дұрыс? Ас үйдің ажары, жаратылыстың ғажабы асыл аналарымыздың назарына ұсынамыз. Кез келген әйелзаты ас мәзірінің мол, дәмді, әрі дастарханның жарасымды болғанын қалайды. Сондықтан дастархан әзірлегенде әрбір ұсақ түйекке мән берген дұрыс. Мәселен, үстел үстіне керекті ыдыс-аяқтан басқа дастархан сән беретін гүл мен майшам қойған жөн. Майлықты қоюдың да өзі үлкен шеберлікті талап етеді. Көбіне зығыр мен матадан жасалған майлықты пайдаланыңыз. Қонағыңызды таңғалдырғыңыз келсе, пішіні ерекше ыдыс-аяқ таңдаған дұрыс. Ал шағын басқосуларда сусын мен тағамды бір қолмен ұстауға жарайтын арнайы ыдыстар қолайлы. Тағам түрінің өзі тәбет шақырып тұруы қажет. Сондықтан оның әдемілігіне назар аудару керек. Дастарханды көз тартарлықтай етіп жая білу әр әйелдің шеберлігімен қонаққа деген құрметін білдіріп тұрса керек. Өмірді сүйсең, уақытты оздырма. Ол тіршілік арқауы деген екен даналар. Қолымыздағы бардың ішіндегі ең арзаны да, ең қымбаты да бұл уақыт. Қай нәрсені болсын, біз уақыт арқылы аламыз. Ендеше, бүгінгі күннің бүгінгі алтын уақыттарыңыз пайдалы істерге жұмсалсын деген ниетпен біздер бағдарламамызды жалғастырамыз. Перзентінің алғашқы қадам басқаны атана үшін зор қуаныш. Қаз-қаз балам, қадамыңа мәз болам деп бар назар ауатын сәбейінің тай-тай басқан сәтін тамашалау атана үшін зор бақыт. Ал баланың бір жастан асқаннан кейін жүрісіне шақ, аяқ киім әперуіңіздің жайы қалай. Оның дәлділігі өз алдына қадамының дұрыс басылуы, өсегелі буын сүйектерінің дұрыс қалыптасуына сіз әперген аяқ киімнің әсері зор. Ендеше балаға аяқ киім әперуді бірге таңдап көрейік. Нәресте 7-8 айдан бастап жұмсақ, жайлы аяқ киім кию керек. Ал бір жасқа толып өзі жүре бастағанда арнайы супернатор бар қатты ортопедиялық аяқ киімді кигізу қажет. Себебі баланың омыртқасы түзу болып қалыптасуына сапалы аяқ киімнің тегізер пайдасы зор. Аяқ киімді енді киіп үйренген бөбектер 2 сағаттан артық кимеген абзал. Кішкентайда майтабан ауруы болмасы үшін тек жаңа ыңғайлы аяқ киім сатып алу керек. Алдыңғы ағасының немесе әпкесінің аяқ киімін кигізбеген жөн. Аяғы өсіп кетеді деп үлкен аяқ киімді де алуға болмайды. Себебі кең аяқ киімнен баланың жүрісінде ауытулар пайда болуы мүмкін. Баланың сабаққа, серуенге, ойынға арналған әр түрлі аяқ киімдері болуы шарт. Үнемі бір аяқ киімді кию аяққа кері әсер етеді. Әрі аяқ киім тез тозады. Ал 12-13 жастар биік өкшелі аяқ киімді мүлде кимеуі керек. Өйткені омыртқаға көш түсіп қисық болып кетеді. Яғни балаға ыңғайлы, сапалы аяқ киім кигізу аса маңызды. Құрметті көрермендер, біздің ендігі бейне сюжетіміз ерлердің жеңілгегі туралы айтатын боламыз. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Францияда 14-ші Людовик патшаға дейін көйлектің жеңі баулармен байланатын. Франция мәдени гүлденген тұста барлық салада өзгеріс пайда бола бастады. Сол өзгеріс киімдерге де енді. Баулардың орнына жеңге арналған шыны түймелер шыға бастады. 19-ші ғасырдың екінші жартысында жеңілгектер ақсүйектер мен бақуатты адамдардың ғана көйлек жеңінде болды. Сонымен қатар олардың бәрін қолмен жасап түрлі әшекейлермен сәндеді. Асыл тастар да қос. 19-ші ғасырда қарапайым адамдар да арзан маталардан жеңілгек жасап алып тағып жүруді шығарды. Мұндай жеңілгектердің арзан болған сонша, оны қоғамдық орындарда тастап кеткенде ешкім іздеп келмейтін болған. 1982 жылдан бастап жеңілгектерді қол жетімді әрі сапалы қылып өңдеуді қолға алды. Осылайша уақыт сырғытып жеңілгектер ер адамдардың сәнді киім бөлшегіне айналды. Жеңілгектер сымбаттылық пен әдеміліктің белгісі. Қазіргі кездері жеңілгектерді кез келген бағаға ұшырастыруға әбден болады. Тым қымбат жеңілгектер асыл тастармен көмкеріліп, бағалы металдармен апталады. Жеңілгектер көбіне салтанатты жиындар мен отырыстарда, ресми іссапарлар мен басқосуларда тағылады. Табысты кәсіпкердің де, үздік жұмыскердің де жеңінен түспейтін жеңілгектердің тарихы осындай. Құрметті телекөрермендер, қайырлы таң бағдарламасы пайдалы кеңестерімен жалғасады. Біздің пайдалы кеңестерді құлақтарыңызға түре жүрсеңіздер, артықшылығы жоқ әрине.
шай қалташалары ауа тазартқыш ретінде қолданылады. Бірнеше қолданылған шай қалташаларын ыдысқа салып, тоңазытқышқа қойып қойыңыз. Шай қалташалары тоңазытқыштағы жағымсыз иістерді өздеріне сіңіріп, ауаны тазартады. Сулықтар мен гаджеттерді тазалау, электронды құрылғылар, компьютер, ноутбук, смартфондарды сүртуге арнайы сулықтар сатып алғанша, бұл мақсатта қарапайым сулықтарды қолданып көріңіз. Олар гаджеттеріңізді шаң мен қоқыстардан жақсы тазарта алады. Сутек тотығы дақтарды кетіреді. Сутек тотығын тек жараларға жағатын антисептик деп білесіз бе? Шыннан де ол киімдерден қиын дақтарды кетіре алады. Осы қасиетіне байланысты ағартқыштың құрамына кіреді. Бірақ түсті киімге абайлап қолданғаныңыз жөн. Банандар қасықтарды жылтыратады. Қасық, шанышқы, пышақтарды бананның қабығының ішкі жағымен бір сүртіп шығыңыз. Артынан құрақ орамалмен сүртіңіз. Қасықтарыңыз жарқырай түседі. Аспирин маса шаққан жердің ісігіне қарсы қолданылады. Масаның шаққан жердің ісігін басудың көптеген жолы бар. Соның тағы да бір жолы аспирин дәрісін езіп, кішкене су қосып шаққан жерге басыңыз. Қышығандықпен ісік тез кетеді. Қолға арналған креммен аяқ киім сүрту. Қарапайым қолға арналған кремді аяқ киімге жағып, оны тазалап жылтырын кетіре аласыз. Сонымен қатар бұл дауа аяқ киімді жұмсақ қылады. Музыка бұл адам бойына кереметте күш қуат беретін, кереметте ләзәт беретін нәрсе. Ал көлік жүргізгенде әуен тыңдаудың әсері қандай? Рок-музыка қан қысымын реттесе, баяу әуен есте сақтауға білетін жақсартады. Бұл ғылымда дәлелденген. Ал көлікте кетіп бара жатып, ән тыңдау кейде оқыс оқиғамен бітіп жатады. Ал көлік оқиғаларының 10% автокөлікте әуенді қатты қойғаннан болады. Бұл статистика. Сонда музыканың денсаулыққа пайдалы дегені бекер ме? Ғалымдар классикалық әуен тыңдауға да кеңес бере бермейді. Себебі баяу әрі адамды жеңіл сездіретін бұл әуен жүргізушінің ұйқысын шақырады. Және де қандай да бір жағдай болмасын, адам тез реакция жасай алмай қалады делінген. Америкалық ғалымдар осы көлік апатының себептерін зерттеп, нәтижесінде машина айдап келе жатқанда миға әсер ететін рок-музыкаларды тыңдамауға кеңес береді. Негізі музыка жүргізушінің ойын бөледі екен. Сондықтан онша тыңдамаған дұрыс. Ал әуен тыңдаған жағдайда тек дауысын өте қатты көтермеу қажет. Кейбір адамдар дауысын қатты көтеріп тыңдайды. Жүргізуші басқа жүргізушілердің өзіне сигнал беріп жатқанын естімей қалуы мүмкін. Сол себепті апатқа жиі ұшырап жатады. Жалпы жылдамдықты асыру жолда жүру ережесін бұзу деген сөз. Ал көлік тізгінінде отырған адам музыканың кесірінен жол белгілерін көрмейді. Тіпті қасында отырған адамды ескерусіз қалдырып, ойы шашырап әуенге елтіп кетеді. Ең дұрысы көлікте кетіп бара жатып, қандай ән тыңдасаңыз да өзіңізге сенімді болыңыз. Әуенді тым қатты қоймаған абзал. Жаңа ғана тәтті ұйқысынан оянып жатқан көрермендерімізге біздер тағы да қайырлы таң дейміз. Ұйықтап жатқан жүректі ән оятар, әннің тәтті оралған мәні оятар деп ой түйіндейді абай атамыз. Ендеше әр таңымыз тек қана көңіл күймен басталса, күні бойы көңілдеріңіз жайдары болары даусыз. Ендеше кезек бейнематериалда. Сіздің беліңіз аурама. Бұл ауру мыңдаған адамның бойынан табылады. Бірақ бұл емделмейді деген сөз емес. Ол белгілі бір жарақаттың немесе қартаюдың нәтижесінде пайда болса да, одан арылуға болады. Егер осы ауру түрі ұзақ уақытқа созылған болса, арнайы дәрігер маманға жолығыңыз. Алдымен аурудың себебін анықтап алған жөн. Көбіне белдің ауырғаны бірнеше аптаның ішінде өздігінен жазылады. Егер 2 апта ішінде жазылмаса, терапевт дәрігерге жолығыңыз. Әдетте арқаның төменгі бөлігі ауырады. Омыртқа емес, омыртқаны ұстап тұратын бұлшық еттер шашайды. Себебі қартаю, артрит, еттің өсуі, сынық, сколиоз секілді аурулар және тағы басқан. Жақсылап демалыңыз. Күнделікті жүрген кезде еңкейіп, шалқайғанда, спортпен айналысқанда бел тұсындағы бұлшық ет жұмыс істейді. Ол қанша мықты болса, соншалықты демалысты да талап етеді. Сондықтан төсекке жатып демалуды ұмытпаңыз. Қырыңызбен жатсаңыз беліңіз ауырмайды. Ал аяғыңыздың ортасына жастық қойып ұйықтап та көріңіз. Орташа қаттылықтағы матрасты сатып алуға тырысыңыз. Ол белге түсетін салмақты жеңілдетеді.
Арнамызға жаңадан қосылған көрермендерімізге біздер тағы да қайырлы таң деп бағдарламамызды жалғастырамыз. Апта ыстық басталысымен суға шомылу маусымы басталады. Ал суға шомылу кезінде нені қаперде ұстау керек? Бұл туралы мамандар кеңесіне құлақ түрелік. Жаз еңбек демалысының, саяхаттың күлімдеген күннің тазауаның және шомылудың маусымы. Шомылу демекші бұл осы мезгілдің ең рахат сәттерінің бірі. Шомылуды бәрі де жақсы көреді, алайда өз денсаулығына зиянын тигізбей дұрыс шомылудың ережелерін бәрі де жақсы білет деп айта алмаймыз. Жалпылай алғанда шомылу дене шынықтыру денсаулықты нығайту үшін аса керекті рәсімдердің бірі. Мұны тіпті дәрігер мамандардың өзі кеңес ретінде беріп жатады. Әсіресе теңіз суында шомылу ағзадағы зат алмасу процестерін жақсартып, жүйке жүйесіне, қан тамырларына, тіпті кейбір тыныс алу жүйелеріне, буын ауруларына оң әсерін береді. Салқын тию шомылу кезіндегі кең таралған қолайсыз проблема. Бұл жайлы әсіресе буын ауруларымен ауыратын немесе тұмауға жиі шалдығатын адамдардың ойлануы керек. Су ішінде белсенді қимылдау керек және теріңіз қаз тәрісіне айналғанша шомыла берудің қажеті жоқ. Жағалауға шыққаннан кейін әбден сүлгімен сүртініп, құрғақ киім ауыстырыңыз. Назар аударыңыз, суық суда бұлшық еттер тартылып, денеңіз тырысып, талып қалуыңыз мүмкін. Осының әсерінен адамдардың қайтыс болған жағдайы аз болмаған. Сондықтан сізде талма ауруы байқалған болса, жағалаудан алыс кетпегеніңіз абзал. Және киіміңізге түйрегіш түйреп жүріңіз. Аяқ астынан денеңіз тырыса бастағанда, түйрегіштің бас жағын денеге түйреу керек. Сондай-ақ жағалауға жете салысымен суға қойып кетуге болмайды. Температураның күрт өзгеруі буындардың тартылуына апарып соқтырады. Ағзаңызға жаңа ортаға үйренісу үшін 15 минут уақыт беріңіз. Сонан кейін еш кедергісіз шомылуыңызға болады. 23 градустан төмен емес суға шомылуға тырысып бағыңыз. Саяхаттың алғашқы күнінде бірнеше рет суға түскен дұрыс емес. Өзіңізге таныс емес жерлерге сүңгімеңіз. Тастардан немесе бұталардан жарақат алып қаласыз. Осы жағдай жыл сайын ескерілгенмен жаз мезгілі қаза болатындардың көпшілігінің себебі осы қателік. Сондай-ақ тамақ пен шомылудың арасы 1 сағат болу керек. Тамаққа тойып суға секіруге немесе судан шығып тамаққа отыруға болмайды. Жаз мезгілінде армансыз шомылу сіздің жаныңызды жадыратса да теріңіз үшін аса жақсы емес. Бір жағынан теріні сумен тымқылдатып тұрған дұрыс. Екінші жағынан су теріңізге тосын сыйлар жасауы әбден мүмкін. Сондықтан да әрбір шомылған сайын денені таза, тұщы сумен ысқылап немесе таза душ қабылдаңыз. Тамағыңызды, аузыңызды шайыңыз. Онан соң арнайы лосьондарды немесе нәрлендіретін кремдерді пайдаланыңыз. Сіз асыға күткен шомылу маусымы қуаныш сыйлап, естен кетпес тәтті сәттерін сыйласын. Әрдайым ұқыпты және суда жүзуде абай болыңыз. Құрметті көрермендер, күнделікті мініп түсетін баспалдақтың шығу тарихын білесіздер ме? Білмесеңіздер, бізбен бірге болыңыздар. Алғашқы баспалдақтар тауға шығу үшін жасалыпты. Оның жасалу үлгісі Египеттің папирусында да кейіннен жазылған. Хеопс пирамидасы осы баспалдақтардан құралған дейді ғалымдар. Ал кейіннен адамның қолы жетпейтін құрылғыларға көтерілу үшін ағаштан сатылар дайындалады. Еліміздегі ең ұзын баспалдақ Медеу шатқалында орналасқан. Мұнда тек сол арқылы ғана тауға шығуға болады. Тіпті оқушылар арасында жыл сайын баспалдақпен өрлеу жарысы өтіп тұрады. 842 басқыштан тұратын баспалдақпен көтерілсе, тау басына шығып Медеуді көруге болады. Алматыға алғаш келген саяхатшылар тауға осы баспалдақпен өрлеуді қалайды екен. Дүние жүзіндегі ең ұзын баспалдақ Швейцарияда, сол елде орналасқан Нисельбанс сарайының баспалдағы 11674 сатыдан тұрады. 20-шы ғасырдың ортасында елімізде көп қабатты үйлер салына бастады. Міне, сол кезде баспалдақтар кеңінен пайдаланды. Себебі жедел саты әлі пайдалысқа енбеген кез болатын. Ең бастысы баспалдақ жедел саты сияқты істен шығып бұзылып қалмайды. Бұл күнде кез келген ғимараттарды, демалыс орнын, жеке жайларды баспалдақсыз елестете алмаймыз. Жалпы баспалдақтың түрі өте көп. Қажеттілігіне қарай жасалу үлгісі де әртүрлі. Жиналмалы, жіптен, темірден, тастан жасалған. Қызметі қосымша баспалдақ дегендер толып жатыр. Тек технологияның дамуы баспалдақты да айналып өтпеді. Бүгінгі электр қуатымен жүретін эскалатор соның бір дәлелі. Заман ағымына қарай ғалымдар баспалдақтың әрі сан алуан түрін ойлап табады деп сенеміз. Құрметті көрермендер, қайырлы таң бағдарламасы осымен аяқталды. Мен сіздермен ертеңге дейін қоштасамын. Көріскенше еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай ағайын.
күндері іздесем де таппаймын. Махаббаттың күмірдеген қамалын білесің бе сен, жанды қинап сағыныш. Білесің бе жоқ екенін амалын. Саған қарай шақырады жол біткен. Мен расында шын жүрекпен сүйіппін. Мұн өмірді сені мендей кім күткен. Қайдасың сен, сағындым ғой. Сағындым ғой сүйіп.